Ебать. Түнде айтпақшы, біз бір жаққа барамыз деген едік қой. Ей, тұр, ей. Е, нуб, тұр. Е, досым, тұр, е. Е, фонарик керек. Ей, нуб, сен не істеп жүрсің? Е, ана нуб қайда? Не болды, мен папишетқа шықтым, папишет. Е, ну, ну, тұр, тұр. Е, бізге Е, фонарик нуб, керек. тұр, е. Иванда кит бар. Е, кеше айтпақшы, айтып едік қой біз. Қараңғы. Қараңғы жаққа барып Әңгіме айтамыз. әңгіме айтамыз дедік қой. Кеттік, свет алып кетейік. Айтпақшы, мен карта алдым ғой, карта жаңадан сатып алдым. Карта? Иә. Сол, соның несімен барайық та онда. Көрейік, керек. Е, кімде заттар бар ма? Қандай заттар менде қоятын? бар, менде А, бар. сенде бар ма? Менде де Кеттік бар. онда. Қай жаққа қарай барамыз? Білім қап-қараңғы. Қорқынышты оқиғалар дайындап қойдыңдар ма? Иә. Е, мен бірақ қорқынышты оқиға айта алмаймын мен. Мен айта аламын. Өздерің айта беріңдер. Мен қорқып отыра берейін. Иә, мен қорқып отырмын. Дым көрмей жатырмын, достар. Жерге бар. Аяқтасын. Мен Мініп картамен жүрсің ғой. келе жатырмын. Қайдасыңдар? Мен өсірге бола ма, нормально ма? Свет жақсаңдаршы, дым көрінбей Свет қалды. бар ма? Кімде свет бар? Мына заборғаның үстіне қойсай. Свет қойшы. А, міне, нормально. Ағаш әкеліп осыған отыр. Ей, болмаса бұл жерге емес, қап-қараңғы жерге барайықшы. Ей, алғанымен Міне, мына жер болады, мына жер болады. Келіңдер, мына жерге. Мына жерге. Ей, арттарыңа. Не істеп жүрсіңдер? Мына жаққа. Мына жаққа. Мына жерге. Е, қаяқтасың? Міне, мына жерге. Осы жерге қойшы. Болды. Ей, қуасың ба? Қай жерге қойып қойдың? Болды. Осы жерде тұрсын, мынаны алып таста. Бәс. Анау қайда? Тоқтаңдар, мына Ей, жерді. ағаш қазып жатқан несі? Мына Қуасың. жерді тазалап жіберейінші, сосын отырасыңдар. Иә. Қашын, қашын, қаш, қаш. Қашсаңдаршы. Отын, отын, отын жақтым. Не отындар әкеп Әке, отырсың? қаш, қаш. Хоп, болды, отырамыз осыған. Отырмын. Менде бар ғой. Короче, қарама қарсы отырайық. Кім ана жақта біреу, мен мына жақта отырайын онда. Болды, қарама қарсы. Өш, тамақтар берді. Е, маған да тамақ. Отырыңдар, әңгіме айтсаңдаршы, кім бірінші бастайды? Кім бірінші бастайды? Мен бастайын. Сен баста онда қорқынышты оқиға. Бір күні бір бабай болыпты. Ертегі ма? Ол ертең өлмеген. Түсім десе. Ертегі ма деймін. Иә. Е, ертегі емес. Сөйтіп, ана не атты? Бір күні бір қызды ұстап алыпты. Кім қызды? Білмеймін. Сөйтсе, ана не де үйіне әкеліп тамақ беріпті. Сөйтіп, Мына жаққа отырайыншы. ұрып жеп қойыпты. Е, досым, досым, артымыздан біреулер келіп қалмасын. Мен айтайын. Айт. Мен өз оқиғамды айтып беремін сендерге. Амаңдар десеңдер абағаныз сал да ғой. Басым шешейінші, шаршап кеттім. Мен бір күні ата әжеммен тұрамын. Мен қасымда Иә. жатырайыншы, көрінбей жатыр ешкімге. Ей, болды, қойыңдаршы. Ата Отырсаңдаршы. әжеммен күлдім. Аха, Кішкентай кезімде. иә. Кішкентай. Құмырсқамен бірдей кезімде. Ата әжеммен күлдім да. Ей, Ұра бермеңдер. Сосын түнде біздің үйдің алдынан шакалдың дауысы шықты. не білә. Сосын мен сол шакалды атып алуға атамның мылтығын алып шықтым далаға. Не Сосын қалайсың, кетші бар. Сосын мен алдымнан екі аю шығып маған жабылып кетті. Сөйтіп бір машина көріп қалдым да, жабылушный. Соның астына кіріп тығылып қалдым. Сосын атам келіп тұр маған. Неғып қорқып жүрсің, мен ғой аюды атып алған, арқама аюдың терісін не істеп жүрмін деп қорқып кеттім. Қорқынышты емес қой, анау. Сендер айтасыңдар ма? Айтасың ба, досым? Айтасың ба сен, досым? Шолпа шешіндер ма? Айтсай бір әңгіме. Шолпа жасадым. Болды, астында отырамын. Мә, бұлақ шолпа. Мә, шолпа. О, мен шеш. Жауып кетсе тағы бүйтіп отырмын. Шарпа, шарпа. Давай, айтыңдар әңгіме. Қорқынышты емес, басқа да бір әңгіме. Елте, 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 ешкі. Ұйықтап қалмайық. Ну, бұл ұйықтап қалмайық. Ой. Бірдеңке айтсаңдаршы. Айтайын ба? Айт. Елте, елте, елтеде мен ана менің үйім қалай пайда болғанын айтып берейін да, иә? Айт, айт, айт. Мен ана үйім бар еді ғой, сенімен кездескен Иә, кезде. иә, иә, иә. Сол кезде негізі мен ата әжеммен өмір сүремін ауылда. Сосын бізге Е, мынау ұйықтап жатыр ғой, тұрсайшы, досым. Біздің ауылымызға көп қылыш, пистолет ұстап адамдар шабуыл жасады. Сөйтіп менің ата әжемді атып тастады. Десеңші, анандай оқиғалар айтып кеттім ғой. Қорқынышты емес. Соға қорқынышты емес па? Анандай. Қайғылы оқиғалар айтып кеттің ғой. Давайте айдем. Сен, досым, айтсай бірдеңке. Біріншіше, Айт. Өсірде жүрем ғой, ретте ше. Ням-ням. Сосын келем ғой сендерге ше. Саған бірінші Біз кезде саған келдік қой. келдім ғой. Біз саған келдік қой. Жоқ, бірінші екеуміз не қылып едік қой, достасып. Иә, иә, иә. Иә, иә. Сол келген кезінде ше мен сенімен кездестім ғой. Иә. Сол кезде ше. Қызбен кездескен сияқты айттың ғой. Сол кездесіп ой, кездесіп болмай жатып ше. Иә. Мен сені танымай Кешіріңдер. танымадым ғой ол кезде онша қатты. Иә. Сол кезде кетіп қалып едім мен бір жаққа. Иә. Сосын ше бірден ше қараңғы түнде атады да найзағай соғады ғой қасыма тура. Тура алдыма соғады ғой. Сосын ше қашып кеттім. Сөйтіп алдымнан кім шықты деші? Кім шықты? Ол кім? Бабайка. Жоқ, бабайкамыз кім шықты деді. Айтайын ба? Ақ Херобрин. Кім? Айтайын ба? Ақ елес. Ағаш шықты, басым соғып алды. Ой, бля, кет жоқ қойшы. Жоқ қойшы. Мынау қорқынышты оқиға болып келе жатыр. Келем, қаш келем. Анау не бас? Аш, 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 аш. Кет бар. Ана түтін шығар ғой. Ай, Босыңдаршы енді. Ей, ашып қойыңдаршы сен, демалып отыр. Жейсің ба ота? Нені жейсің ба? Болмаса тамақ піш, қарным тоңқайып кетті. Тамақ пішірейін ба? Мен мынандай зат әкелдім ғой, жейік па? Бірге. Қандай зат? Ей, қуасың ба? Пісіп жатыр. Әне пішті. Не? Жейміз енді. Мә, плов жеп ал. Әдушіңнен жеп алсай. Мә, абал. Піскен тауық па? Я, пішкен ғой. Жүле, просто жүліп-жүледі өзіне өзі. Міне піскен тауық. Мен осы жерде ұйықтай беремін онда, ана огоньны маған ешкім ұрамайды, мына жерде Мә, ұйықтай. жеңдер Иә, иә. бүкілің. Тойып Ұйықтай бер. алыңдар. Әне тұл, саған Онда бәріміз бірге ұйықтайық та бәріміз. Мен сендерге бесік жылын айтып берейін үшін ұйықтайсыңдар. Әлди, әлди, әлди бау, пәлди, кәлди, шәлди бау. Шылама бөпем, шилама, шилік шақып келейін. Ақылкәннің құйрығы. Е, ана нұп ұйықтап қалды ма? Ұйықтай берсін, е? Е, азан атып келе жатыр ғой, жеги. Ұйықтап алу керек еді негізі. Чё-то мен ұйқым келіп жатыр. Ей, нұп. А, өртенді, көтік өртенді. Мынаны өшіріп тастайықшы, болды, алып тастаңдаршы мынаны. Алып тасташы. Болды, мына жер, ей. Мына жерде алып тастаңдар, болды, заттарды алып тастаңдар, қайтамыз болды. Досым, сен онда алып келе бер сол заттарды. Е, жаңбыр құйды әні. Қашты үйге. Е, тұр. Кетті. Ойбай, Біз жақын жерге кетіппіз қой айтпақшы, иә? Мен кетіп баратырмын ғой, алысқа. Қаяқтасыңдар? Ө, келді анау. 1, 2, 3. Ей, 1, Қосын ба? 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тамақ жеп алайыншы мен болмаса. Болмаса. Ей, нелерің? Ну, Мына жаққа тамақ пішіреміз. пісір. Вот, пісе берсін. Нан да сақ қоя салайын ішіне. Ойбай. 1, 2, 3, 4, ауылжылық тилико, тиликоны киемін. Жеп қоямын ойбай. Ертеңгі неге қандай идеяларың бар? А? Ертең не істесек болады? Ертең мә мен не істеп жүрмін ауылға жаяу алу көп уақыт кетеді. Машина сатып алайық та біз. Машина? Е, негізі болады, иә, машина сатып алуға. Әдемі идея негізі. Мә жеп алыңдар мына тауық, тауықпен әдемі кетеді мына жерде. Барлық. Болды, жеп аламын. А, ана несі бар ғой? Несі? Жүні, жүні ма соны? Иә. Иә, соны ше, ана неге Қытықтаймыз садақтың ба? алтына не істеп қойсаң күшті Қыты, қыты, сап қыты, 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 қыты. Мені құдықтап Қыты, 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 қыты. Қытығы келмей ма не өлі досым? А? Қытығың келмей ма? Бәсе. Көтің қытықтасаң ешкімдікі келмейді. Не істейсің, Нобу, ұйықтайсың ба енді сен? Жоқ, мен далаға барып атаковать етемін Ұйықта. адамдарға, мен зомби. Ұйықта. Ұйықта. Ұйықта болды. Ұйықтайық онда. Ұйықтайық онда біз. Ей, ешак. Ей. Жүр. Осыма кеттік. Мына тамақтар тұра берсін, ешкім алып кетпейтін жер. Не істеді? Ну, сразу ұйықтап қалды ма? Негізі азан атып келе жатқан сияқты, жаңбыр құйып кетті. Ұйықтайық онда біз. Ұйықтаймын мен онда.